бүгінде базарлар мен дүкендерде ет бағасы да қымбаттағанын көруге болады елорда базарларында жылқы етінің келісі 3700 теңгеден еті теңгеден сатылып жатыр алайда ауыл шаруашылық министрі ербол Қаршыкеев елде ет бағасының қатты өсуіне негіз жоқ дейді министр азық түлік қауіпсіздігін сақтау үшін қандай шараларды жүзеге асырып жатқаны жайында айтты азық түлік қауіпсіздігін сақтау үкіметтің қолынан келмей жатыр десек болады геосаяси ахуалды алға тартқан шенеуніктер баға саясатын реттей алмауда қымбаттамаған тамақ түрі жоқ ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер ішкі нарықты толық қамти алмай жатыр импортқа тәуелділік жойылған жоқ жыл сайын сырттан 2 миллиард долларға азық түлік әкелінеді еттің де бағасы қымбаттап жатыр елорда базарларында жылқы етінің келісі 3700 теңгеден сиыр еті екі бен теңге аралығында ал қой етінің келісі 2500 теңгеден сатылып жатыр қазір ет өндірісінің көлемі өскен мал басы да артуда ірі қара сақ малдың өңделген етінің экспорты да олғайып жатыр сондықтан ақуал тұрақты ал ет бағасының шарықтауына шаруалардың шығындары әсер етуі мүмкін соның өзінде елде еттің қымбаттауына негіз жоқ дейді ауыл шаруашылық министрі Ө, жанар жағармайдан бастап да, да негізі керек бағалары өсіп жатыр сол себептен енді біршама өсу болуы мүмкін өсетін болса ішкі сұраныс пен ө, ішкі өнімнің ө, осы баланс тапқан кезде баған сәл өсуі мүмкін деп отырмын мен негіздер қатты өсуге бірнеше есе өсіп қатты ө, қымбат болуына еттің негіздемелері жоқ қант қымбатшылығын қалай шешеміз ақ алтынға айналған қант тапшылығын болдырмау үшін министр әрі тасымалдаушыларға ғана квота беруді жоспарлап отыр Оның тонна ә, қант болу керек сол е, үшіншіден жаңақ трейдеріміз сол қантты алып келген кезде ә, квотаға ұсыныс берген кезде сол қантты алуға өзінің ақшасын немесе кредиттік линиясы бар екен көрсету керек осы үш позиция осы жаңағы үміттені квота алам деген компанияның ірі трейдерға жататынын дәлелдейтін болады сол себептен тапсырма орындалады жақын арада осы квота ә, таратылатын болады айтпақшы алдағы қыркүйекте ербол қарашөкеевтің ауыл шаруашылық министрлігін тізгіндегеніне жыл толады брифинг барысында журналистер министрден өз жұмысына қаншалықты көңілі толатынын сұраған еді алайда қарашөкеевтің бұған айтар жауабы болмады ма ол қаңтар айына дейін жұмысын қорытындыламайтынын айтты әселім қалкен ахмедияр ілиясов тдк қырық екі телеарнасы елордадан экология министрлігі келесі жылдан бастап спорттыға өз қойлық аңшылық үйімдастыруды көздеп отыр министр серікқали бірекешов бұл ақылы аңшылық болат деп отыр сондай ақ ол кейіктерді ату мәселесіне қатысты соңғы шешім бір айдан соң шығарылатын айтты өздеріңізге мәлім экология министрлігі батыс қазақстан облысында 80 мың бас киік атылады деп мәлімдеген болатын себебі өңірде ақбөкендердің саны тым көбейіп егіс алқаптарын таптап кетіп жатыр деп шаруалар шағымданған еді осылайша жайық популяциясын реттемекші болған министрліктің бұл шешімін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев сынға еді президенттен сөз естіген экология министрі серікқали бірекешев енді оны шешудің басқа жолдарын іздеуде сондай ақ қазір киіктер миграциясы жүріп жатқандықтан бұл проблема дәл қазір маңызды болмай қалды дейді дейді те вопросы и э, жалобы со стороны сельхозтоваропроизводителей батыс қазақстан аймағындағы шаруалардың киіктерге қатысты шағымдары қазір күн тәртібінен түсті себебі киіктер миграциясы басталды олар бір орында тұра бермейді ғой министр бірекешевтің айтуынша киіктерді атпаяқ басқа жерлерге көшіру ұсынылған алайда бұл әдісті ғылыми қауымдастық тиімсіз деп санады өйткені оларды жаппай көшіргенде өлу қаупі жоғары болады сол себепті бұл әдісте қабылданбаған. қабылданбаған серікқали бірекишев киіктер қызыл кітапқа енбеген жануар болғандықтан оларды атуға рұқсат беру мәселесі де қаралып жатқанын айтты нақты шешім қазан айында қабылданады ал киіктердің санын реттеу үшін ақылы аңшылық енгізілуі мүмкін и э, также нами на повестке дня рассматривается вопрос организация. келесі жылы спорттық әуесқойлық аңшылық ұйымдастыру және өткізу мәселесі қаралып жатыр бұл ақылы аңшылық болады біз бұған дейін кей қызыл кітапқа енбегенін айттық бізде аңшылыққа 2023 жылғы бірінші қаңтарға дейін тыйым салынған бұл мәселелер қазір қаралуда қазан айының соңына дейін бір шешімге келеміз Қазір Қазақстанда киіктердің саны 1 миллион 300 мүмінден асып жығылады, яғни әлемдегі киіктің 95% біздің елде болса, оның 65% батыс Қазақстанды бекет дейді. Әселім Қалкен, Ахмедер Ильясов, Тадыка Қыргектелі насы Ел